Assalamu alaikum, kurmetti telekörümendер, өздеріңізбен бірге маңызды мәселе тікелей эфирінде қайта қауышып отырмыз. Асыл дініміз амалдан бұрын ниетті дұрыстауды бұйырады. Алайда ниетті тап-таза қаз қалпында сақтап отыру оңай емес. Ол үшін не істемек керек? Ниет пен амалдың байланысы қандай? Мінекей құрметті телекөрермен, бүгін осы сауалдарға жауап іздейміз. Хабарымыздың қонақтары Алматы қаласы Ер Жәнібек мешітінің бас имамы Ырсәлі Әбіләхан және әнші Абай Бегей. Ассалауму алейкум, қош келдіңіздер. Уағалейкум ассалам. Алғашқы сұрақты Ырсәлі өзіңізден бастасақ, жалпы енді бала кезімізден ниетің қабыл болсын, мына кісінің ниеті жақсы екен дегендей пікірді көп естіп келдік. Жалпы ниет дегеніміз не? Соған кең ауқымды бір түсініктеме беріп өтсеңіз. Бисмилла. Енді ниет әр істің өзінің басында тұрады. Амалдарды кейбір ғалымдар екіге бөліп жатады, кейбір үшке бөлген ғалымдар болады. Сыртқы амал және ішкі амал деп жатады. Ішкі амалдың басында әуелі осы ниет тұрады екен. Ниет дегенімізде бұл сөздің мағынасы мақсат ету, бір нәрсені қалау деген мағынаны білдіреді екен. Неге шариғаттағы мағынасы болатын болса, Аллаһ Тағалаға іс амалмен жақындауды мақсат ету. Біз ғибадат құлшылық, кез келген құлшылықтың үстінде басында не Алла разылығы үшін деген нәрсені ниет етіп қосып жатамыз. Міне сол кездегі осыны ниет деп айтады екен. Сол секілді күнделікті 5 вақыт намазымызда 32 рет Фатиха сүресін оқиды екенбіз. Бекітілген сүннетімен қосқан кезде. Әр қайсысында ияка нағбуду ва ияка нәстағин. Раббым, саған ғана құлшылық жасаймын, сенен ғана жәрдем тілеймін. Яғни осыны бір Аллах Тағаланың ризалығын көздеу осы ниет, осы нәрсені біз ниет деп айтамыз. Ниеттің жалпы араласпайтын жері жоқ дейсің. Жақсы. Абай мырза, сіз ниетті қалай түсінесіз? Енді ниет деген мысалға айтып отырған имам жаңа әр нәрсені бастайтын кезде ниет. Мысалға дәрет алған кезде ниет, намазға тұрған кезде ниет. Бір істі, жұмысты бастардың алдында да соған ниет қоямыз бірінші. Ниет деген сол деп ойлаймын. Ниетсіз болмайды, яғни кез келген істің өзінің мақсаты болу керек, өзінің басы болу керек. Рахмет, Алла разы болсын. Енді амал ұғымына түсіндіріп өтсеңіз, амал. Амал біздердің амалға жатады. Иә, шариғатымызда бекітілген өзінің амалдарымыз бар. Ораза бар, намаз бар. Осының өзінің іс қимылдарымен көрсетілген іс қимылдар бар ғой, соның барлығы мысалы амалымыз. Басқа да Алла Тағаланың разылығы үшін мысалы жасаған ниетімізге қарай іш сыртқы іс амалымызды соған сәйкестіруіміз, мінекей біз амал деп айтып жатамыз. Іс амалымыздың ол жаны, рухы, ол ниет дейді. Ниет ықылас. Амалымыз сыртқы бейнеміз секілді болатын болса, оның жаны ол ықылас, ниет екен. Сонымен бірге мынан амалымызда дұрыс болу маңыздылығы бар. Енді біздің 5 вақыт намазымыз, оразамыз секілді нәрселер ол мына шариғи амалдарда тауқифи деген нәрсе бар. Алла Тағаладан қалай үйретілді, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға уахи етіліп, соны үйретілді, бізде солай қалады. Намазымыз, оразамыз. Оның не үшін намазды былай оқу керек, былай оқысақ болмай ма деген нәрсені біз айта алмайды екенбіз. Өйткені ол пайғамбар арқылы Алла Тағаладан келген үмметіне жеткізілген бір іс амал болғандықтан оған ондай сұрақ та қойылмайды және соны қабылдау бір иманның шарттарының белгісі. Жалпы намаз бастауды көптен бері ниет етіп жүр едім, бірақ соған әлі де жүрексініп жүрмін дейді. Қаншама жыл болды, енді бастай алмай жүрмін дейді. Осыған қатысты не айтасыз? Жақсы ниеттенумен оны әрекетпен жүзеге асыра алмау ол қаншалықты ізденіс керек? Әр нәрсе енді тәуфиқ Аллаһтан деп жатамыз ғой, сәтін салу, сәтін беру. Әр ісінің өзінің сабақ дейіне сәтімен деп жатады халқымыз. Әр нәрсенің өзінің сәті келген кезде, уақыты келген кезде басталады деп айтамыз. Дегенмен де ол сәтін күтемін, уақытын күтемін деп бізге ол нәрсе белгісіз болғандықтан біз олай деп кешіктіре алмаймыз. Ол егер іштегі бір жігеріміз күшті болып, соны ниетіміз, шынайы ниетіміз басым болатын болса, ол сол күні, сол түні бастап кетуі де мүмкін. Түн ортасында бір нәрсені ниет етіп тұрған кісілердің өзі, намаз оқымайтын кісінің өзі, біз сол сәтте бастап кеткен кісілер болады. Намаздың өзін, оразаның өзін сол кезде бастап кеткен. Мына қажылық әсіресе, ойда жоқ жерден бір көңіліне сондай бір
іс келді қажылық жайында, оның маңыздылығы жайында. Сол сәтте естіген сәтте сол күні әрекет жасап бастап кетіп жатады. Бұл ниеттің шынайылығына байланысты. Ол жүрексініп жүрім, болмаса басқа да сылтаулар көбінде бір нәпсінің жалқаулығынан, болмаса өзінің ниетінің кішкене жігерсіздігінен де болуы мүмкін. Алла разы болсын. Абай мырза, мәселен жаңағы осы ғаламтор беттерінде де жүр ғой, жай намаз биік болғанмен көпшілігі оған шыға алмайды дейді, мысалы. Былайша айтқанда енді өзіңіз де сол құлшылықта екеніңізді білеміз. Сол бастаған кездегі ниетіңіз қалай болды? Сол жайлы бір айтып отырсаңыз, өйткені көптеген көрермендерге бір үгіт насихат бәрібір керек. Сол үшін осы жайлы не айтасыз? Жаңа енді имам айтып кетті. Негізінде ниет мықты болу керек. Кейде бір адамдар жаңағыдай, біз енді сол қиындыққа душар болған кезде, жанымыз қиналған кезде Алланы еске аламыз ғой, негізі ауырсақ, өзі Аллах тағала бір себеп береді деп ойлаймын. Егер айтады ғой, жаңағы сүйген құлдарына ғана Аллах тағала өзі жаңағыдай намаз оқуды бұйырады деп. Сол себептен ниет мықты болу керек, уағыздар тыңдаса. Енді біз ол ауруды, ол жаңағыдай қиындыққа тап болмай оны күтпей ақ, біз негізі біз өмірге келгеннен кейін біз құлшылық ету үшін келгенімізді білуіміз керек та. Сол себептен жаңағыдай кітаптар оқып кішкене иманды күшейту дейді ғой. Мешіттерге барып жаңағыдай иманды күшейтсе тезірек келеді деп ойлаймын. Енді көпшілік айтып жатады ғой, жаңа намаз бастау үшін оны арабша толық білу керек екен, Құранды біраз жаттап алу керек екен деген сияқты. Сол нәрселер жібермейді да ана кісі, немесе бір күнәларым бар екен мен деуі мүмкін да, бір темекі шегу мүмкін, мысалы бір балаға сөз айтып қою мүмкін, осындай нәрсе мен жібермей жүр дейді да. Бұған қатысты не айтасыз? Осыларға қарамай ниетті дұрыстап бастап кету керек пе әлде? Мен өзімді айтатын болсам, 2003 жылы айт күні болды ғой, айт. Оған дейін мысалға жаңағыдай қатты жоқ едім, неге намаз оқуға ондайға. Сөйтіп бір имам жігіт інілерім сияқты уағыз айтып отыр екен. Мен келген бойдан жаңағы жеріне келіп жатыр екен, арақ жайында, арақтың харам екені, арақтың жаңағы отбасын сөйтіп арақ ішкен кезде сол жайында айтып жатыр екен, арақтың харам жайында. Соны тыңдап отырдым да, біраз уақыт тыңдадым, сосын тамақ жеп кеттік. Келесі күні жаңағы имамның телефон нөмірін тауып алып, менде бір жаңағыдай болды да, бір соны білгім келіп әрі қарай сөйтіп маған қалай дәрет алу керек екенін жазып берді. Жұма намаз қалай оқылу керек, таң намаз қалай оқылу керек деген сияқты. Сөйтіп мен әрі қарай өзіме жаңағыдай көп уағыздар тыңдап бастадым, көп кітаптар оқып бастадым. Солай болып өзім келдім. Мен айтарым, егер жаңағыдай ойлап жүрсе, оқығым келеді, бірақ қазіргі дайын емеспін деп жүреді ғой, ол дайындық керек емес оған. Оған тек жаңағыдай ниет керек. Е Аллахым, мен сіздің ризашылығыңыз үшін бүгін бастаймын деп тұрып, одан қорықпай бастап кету керек. Одан қорқатын болса, ол нәпсі қорқыта береді. Ойлауы мүмкін, ертең 50 жасқа келіп оқимын, 60 жасқа келіп оқимын, ол білмейсің. Уақыт көп дейді ғой. Уақыт көп деп айтатындар бар ғой, мысалға. Ниетім таза, менің ешкімге жаңағыдай жамандығым жоқ деп. Ол басқа, ол намаз енді Алла тағала бізге парыз қылып қойғаннан кейін ол орындалу керек. Жақсы, Алла разы болсын. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам шын мәнінде амалдар ниетке байланысты деген, яғни осындай хадис бар. Осы хадисті бір шарықтап өтсеңіз, не себептен кез келген амалға ниет қажет? Мәселен, енді тамақ ішу дейміз ғой, ас ішетін кезде неге біз ниеттенуіміз керек? Ниеттенбей сонда ас ішуге болмай ма деген сұрақ туындайды. Осыған не айтасыз? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, Аллаһтың салауаты мен сәлемдері болсын, осы айтқан шын мәнінде амалдар ниетке байланысты. Бұл хадисті көп ғалымдар өте жоғары бағалаған. Тіпті ілімнің жартысына тең келеді деген. Сол секілді осы шариғат ілімнің үштен біріне, діннің үштен біріне тең келеді деп айтқан ғалымдар да бар. Бұл хадистің бір айтылу өзінің бір тарихтары бар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам кезінде сахабаларымен Меккеден Мәдинаға қоныс аударған сәтте көпшілігі дінін сақтау үшін, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның құзырынан сол жақсылықтан қалып қалмас үшін қоныс аударып жатты. Сол кезде Пайғамбарымызбен қоныс аударғандардың арасында Үмму Қайс деген бір әйел кісі болған екен. Сол кісіге үйленуге сөз салған бір азамат болады. Әлгі әйел кісі шарт қояды, егер менімен бірге қоныс аударғаныңда, онда мен саған тұрмысқа шығамын деп. Әлгі кісі сол әйел кісінің айтқан шарты бойынша қойған шартыменен қоныс аударып кеткен екен. Кейінгі кездерде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам осы хадистерді айтқаннан кейін
әлгі әйелдің тілегі үшін қоныс аударған кісіні Үмі Қайсының хижрет еткен кісісі, Үмі Қайс үшін хижрет еткен кісі, қоныс аударған кісі деп атап кеткен екен. Енді осы хадисте пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам ақиқатында амалдар ниетке байланысты. Кім нені ниет ететін болса, соған жетеді. Кімнің ниеті Алла және оның елшісі болатын болса, онда оның хижреті қоныс аударуы со Алла және Расулы үшін болады. Ал енді кімнің хижреті дүниеге жету болмаса, бір әйелге үйлену үшін болатын болса, оның ниеті солай қала болады деп айтқан пайғамбарымыз. Одан басқа бір ниеті біздерде ұлдың атын ұлық қой деп жатады ғой. Ол сол қойылған атына сай азамат болсын деп айтып жатамыз. Әрбір істімізде ниетіміздің қаншалықты ұлық болғаны жақсы екен. Көбінде бір шамалы жетейін деп тұрған жетістікпен ғана біз іс-әрекетімізді шектеп қоятын болсақ, сол бір ісімізге жете қалған кезде бізде кішкене тоқырау пайда болады екен. Жалқаулану, ұйқышылдық, болмаса кейбір кісілердің басқа жолдарға түсіп кетуі, дүниесін шашып кетуі, өйткені ол қойған мақсатына жетіп қойды. Яғни сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам амалдан ниетке байланысты деген кезде, сенің ниетің қаншалықты ұлық болатын болса, ниетіңнің дәрежесіне қарай сенің амалың да соған сәйкес кете береді. Өйткені сәттілікті беретін ол Алла. Біз кез келген нәрсені өз қолымыздан келмейді, ол бүкіл нәрсені жаратушы Алла Тағала. Кез келген нәрсе біздің ниетімізге қарай екен. Алғаш хабарласқан телекөрермен бар екен, рұқсат болса эфирге қоссақ. Ассалаумағалейкум, тыңдап отырмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Саламатсыз ба? Сіздерге сұрағым, мен Алла қалауымен намаз бастағам, сол ниетім тек Алла разылығы үшін болған. Сол осы уақытқа дейін оқыған намазым қабыл болар ма екен? Оның алдында мен бір дискі көрдім, бір қорқынышты бір жігіт намаз оқып жүреді, бірақ немұрайлы оқып жүреді. Сол түсінде қабір азабын көреді. Соны көрдім да мен жүрегім содан кейін тынышталған жоқ. Содан кейін мен ниетім тек Алла болып, бірақ мен ештеңе білген жоқпын бұл кезде. Намазды қалай оқу, қалай дәрет алу, ештеңені білген жоқпын. Бірақ сол намазымды қағазға жазып қарап оқып бастадым. Жақсы. Сол ниеттерім қабыл болар ма екен, соны сұрай беремін сізге. Жақсы, Алла разы болсын. Сұрақ түсінікті ғой, иә? Сұрақ түсінікті. Қабыл етуші енді Алла. Аллах аса рахымды, ерекше мейірімді деп біз күніне неше мәрте айтып жатамыз ғой. Одан кейін әркімнің шама шарқына қарай. Бұл әпкеміз енді сол кезде білгеніне қарай құлшылық жасады, білген мүмкіндігімен құлшылық жасады. Енді оны Аллаға тапсырамыз. Біреудің амалы қабыл, не қабыл емес деп айта алмаймыз. Енді кей кездерде амалында кетіп жатқан қателік болатын болса, дұрыс емес деп айтамыз. Бірақ қабыл қабыл емес деу, енді ол Аллаһтың ісіне кіріп кеткен боламыз. Жақсылыққа үміт етеміз ғой. Жақсылықты үміт етеміз әрине. Енді бұл кісі айтып отыр, қазір енді ниеттеніп оқып жүрмін дейді, бірақ бұрын енді ниетсізден сол намаз оқи беретін дейді, білмеген ғой енді бұрын. Жақсы, рахмет. Енді сұрақты өзіңізге қойсақ, жалпы имамды және мені бүкіл халық танымауы мүмкін, бірақ сізді таниды. Осы бала кездегі арманыңыз, сол ниетіңіз танымал болу ма еді, әлде бір өнердің басын ұстап, соны бір үлкен деңгейге жеткізу ме еді, қалай ойлайсыз? Енді сол мектепте жүргенде әрбір бала армандайды ғой. Иә. Өскенде не боламын, кім боламын деп. Сол домбыраға жақын болып, әкеміз соғыс ардагері болды, үлкен кісі 21-ші жылғы, анам 35-ші жылғы. Мен кенжесім 8-ші бала. Сол домбыраға жақын болдым да үйірмелерге қатысып жүрдім. Менің арманым танымал болу болған жоқ, менің арманым осы өнерде өнерімді шыңдағым келді. Сол мектеп бітіргеннен кейін де музыкальный училищеге түстім Ақтөбеге. Сонымен сөйтіп жүріп, өнердің ортасы Алматыға келдік. Ол кезде таныламын деген ниет болған жоқ, бірақ осы өнерімді шыңдаймын деген ниет болды. Сөйтіп, сол жүріспен енді қалай танылып қалдық, бір жерге барсақ танылып жатады, оған да әйтеуір шүкір деп несеп қаламыз. Жаңағыдай ой тек танымал болу болған жоқ менде. Мен де танымайтындар бар ғой былай. Оған да ешқандай не жоқ, танысы да, танып жатса қуанасың. Танымай қалса көңіліңізге түспейді. Жоқ, ондай көңіл түспейді. Жақсы. Өзіміздің бір жағынан енді жұмыс ретінде енді осы салада жұмыс жасап жатырмыз қазір Алматы өңірінде. Жаңағыдай қарттар үйіне концерт береміз, жетімдер үйіне барамыз, жаңағыдай
Осы жұмысты атқарып келатырмыз қазір. Жақсы, яғни сіздің сөзіңізден ұғатынымыз, әрбір маман өзінің мамандығын түбіне жеткізіп жұмыс жасайтын болса, ол міндетті түрде елге танылады дұрыс па? Өйткені, мысалы қарап отырсаңыз, техникалық жөндеу орталығында бір мықты мамандар болады да өзі. Тек соларға барғың келеді да, соны ел іздеп жүреді дегендей ғой. Енді Абай мырза, келесі сұрақ өзіңізге. Мысалы, Абай атамыз қара сөзінде айтады, адамдар Құдайдан бала тілейді дейді. Өлсем орнымды бассын дейді, қартайған күнімде асырасын дейді, артымнан Құран оқысын дейді. Осыдан басқасы бар ма дейді да? Енді бұдан да басқа мақсаттар болу керек емес пе баланы тілеуде, ниет етуде? Сіз қалай ойлайсыз? Әрине енді біз сол үйленіп, баламыз көп болғанын қалаймыз ғой. Кейбір кездерде жаңа қыз бала болған кезде ер бала болмады деп жатамыз. Ол қыздың да өзінің орны бөлек. Сол себептен әрине енді былай айтқан кезде жаңағы ұрпақ қалдыру өзің кеткеннен кейін өзінің артынан жаңағыдай өзіңе Құран бағыштап тұру деген сияқты салиқалы ұрпақ тәрбиелеу ғой. Біздің бұл өмірдегі ұл қыздарымыздан көретін қуанышымыз соларды үйлендіру, солардың қызықшылықтарын көру. Жақсы, рахмет. Енді WhatsApp желісіне сұрақтар түсіп жатыр. Шымкент қаласынан Ақбота дейді, сәлеметсіздер ме дейді. Барлық амал, жалпы барлық кез келген істің бастауы ниетке байланысты дейміз. Бірақ ниетіміз түзу болмаған жағдайда не істеуге болады? Ниетті қалай түзейміз? Қандай амал қолданамыз дейді? Ниетті түзеудегі ең басты нәрсе, мысалы, құлшын намазға кетіп бара жатырсыз. Не үшін кетіп бара жатырсыз? Кезінде біздің өзіміздің осы ниет жайындағы білген біліміміздің аздығынан ойлап қалуымыз мүмкін. Болмаса, бір шайтан басбасы болады, ай ниетің дұрыс емес. Сен дұрыс ниет етіп жатқан жоқсың, болмаса дұрыс ойлап жатқан жоқсың, дұрыс істеп жатқан жоқсың деген нәрсе. Бұған қатысты ең басты нәрсе, күнделікті 5 уақыт намаз ол уақыт өткізу, ол бір ермектің ісі емес қой. Ұлы Раббыңыздың сізге берген жақсылығына шүкірлігіңіз әуелі сізді жаратқаны, одан кейін оған деген құлшылығыңыз. Бұған енді кейгіздердің намазға тұрған бір кісілерге намаздан кейін сұрап жатады, бағана бір ниет етпей қалыптым. Намазды қайта оқиын ба жоқ дейді. Сіз мешітке келдіңіз сонша жерден, қадам басып келе жатырсыз. Дәретіңізді алдыңыз, келдіңіз, жай намазға тұрдыңыз, оның бәрі ниет іштейді. Іштей сіздің осы намаздың уақыты өтіп кетпесін деп сізді жетектеп алып келді, осының барлығы ниет. Ол ниет деген нәрсені тек қана тілмен айтып, дыбыстап тілмен айтса болды деген сөз емес. Ниет деген нәрсені ол жүрекпен бекітіп. Ниеттің орны ол көңіл. Кейгіздерді біз тілден айтып қоюы мүмкін, бірақ көңілінде еш нәрсе болмауы мүмкін. Оны біз ниет деп айта аламыз ба? Бастысы нәрсе ол көңілден, шын көңілмен соны не үшін сауабын күтіп істеп жатқан болатын болса, соның өзі бір ниет. Алла тағала қабыл етсін. Иә, амин аға. Мысалы мен мешітке келдім делік, дәрет алдым делік, намазға сапқа тұрдым да, енді ниет еттім егінтінің намазына демек, Аллаху акбар деп бастап кеттім, демек соңымыздың өзі ниет болып саналады. Соның ол ниет тілмен айту, сол жерде тілмен айту мұстахаб амалдарға жатады. Тілмен айтатын болсаңыз, тілмен айтсаңыз енді көңіліңізде тұрған нәрсе тіптен бекіту болады. Ал енді шын жүрек ниет бұл көңіліңізде бір ниет бар, намаздың уақыты өтіп кетпесін. Ол қанша жерден сізді жылжытып алып келіп жатыр, уақытыңызды қидырып, өлдіріп, сонша күйбең тіршіліктен сізді айырып жатыр. Ол бос нәрсе емес ол. Оның барлық ниет, жүректегі ниет, ниеттің орны жүрек. Бұл нәрсені дұрыстап біліп алу керек та. Кейгіздерде ниет деген нәрсе не деген кезде, ниет тек қана тілмен айту. Алла разылығы үшін 5-нің 4 рәкат парызын өзің разылығың үшін оқыдым деп ниет ету. Тек осы ғана ниет деп ойлап қалатын болсақ, ондай болмай қалуы мүмкін. Ол ниеттің нәрсесі жүректен шығу. Жүректен шығу. Жақсы, Алла разы болсын. Абай мырза, мәселен, көп адам мысалы әрқайсымыз осы мұқтаждардың барлығы үйлі болса екен деп армандаймыз, иә? Іштей. Бірақ оның әрқайсына жәрдем беруге шамамыз келе бермеуі мүмкін. Осы орайда кей адам мысалы харекет қор алқырып 1000 теңгесін салып жатады, кей адам бір 100 теңгесін де салып жатқан көзіміз көрді да. Осыны қалай ойлайсыз? Осы кішкентай ғана амалдың сауабы ертең еселенуі мүмкін бе? Қалай ойлайсыз? Енді оны білу үшін Алла ғой. Иә, адам ойлауы мүмкін, мәселен, қалтамда 50 теңге бар. Бұны бергеннен гөрі мен ертең сәл байып алайын, сосын бір 10 мың теңге беріп берейін, не қыламын? 50 теңге, 100 теңге беріп дегенде ой келуі мүмкін адамға. Енді білуші Алла, ол садақа жаңағы садақа бәлені қайтарады дейді.
оң қолмен, сол қолмен берген садақалар оң қолдарын білмей қалсын, екі қол білмей қалсын деп оны ешкімге айтып жария қылды емес. Жаңағы енді қазір ашық түрде жария болып, жария қылып садақа беріп жатыр, біреулер жасырын беріп жатыр. Негізінде жасырын садақа садақа дейді ғой. Садақа бәлені қайтарады дейді. Біз қанша жерден ақша тапсақ та кейде жаңағы нәпсі бергісі келмей тұрады ғой. Бірақ ол садақаны шығарып тұрған дұрыс деп ойлаймын. Әркім өз үшін ғой, садақа берген кезде Алла Тағалам оны уәде беріп тұр, 10 есе қайтарам деп. Ол қайтару үшін де емес, басқа үшін, негізі бастысы сол Алланың разылығы үшін ғой. Иә. Кейде сый сияпат бергенде де орамал тон болмайды деп жатады ғой. Тон емес дейді да, ол мысалы кішігірім сый сияпат, кішігірім үлес дейді. Осыған сіз не айтасыз? Мысалы мешіт осы күндері мына жақта мешіт салып жатыр екен, мына ауылда мешіт салып жатыр екен деген хабарламаларды көп естейміз, иә. Соларға бір 100 теңге қосқанның өзінің сауабы үлкен ба? Әрине. Қалай жігерлендіруге болады? Жақсылықтың басты жақсылықты ниет етіп істеу керек. Жақсылықты ассынбау керек екен одан. Кішкентей болса да бір жақсылық болатын болса, оны ассынбаңдар. Дейді. Сол секілді ана бір тақуа кісілер айтқан екен, Абу Бакр, Омар сендерден намаз бен ораза мен артық болған жоқ дейді. Ол ниетпен артық болды сендерден деп айтқан. Әрине ол кісілердің өзінде құлшылықта да артықшылықтар бар ғой, бірақ сол кісілер ұстаған оразаны бүгінде бізде ұстап жатырмыз. Ол кісілер оқыған намазды бүгінде бізде оқып жатырмыз. Бірақ біздер ол кісілерге жете алмайды екенбіз. Ол кісілердің ниеті, ықыласы соншалықты жоғары екен. Сондықтан енді кез келген нәрсеге бір кішкене болса да тиын-тебен үлесті қосып жіберу, шын ниетпен, ықыласпен. Оның сауабы ниеті ықыласқа қарай, ол басқа да миллион қосқаннан артық болып еселеніп кетуі мүмкін. Басты шын ниетпен болатын болса. Жақсы. Енді сұрақтар өте көп түсіп жатыр. Соны тағы бір екеуін оқи кетейік. Қысқа нұсқа жауап берсеңіздер болады. Бірінші сұрақ Абай мырза өзіңізге сияқты. Бітеді. Ассалаумағалейкум, Шымкенттен болатын едім дейді. Сұрайын дегенім, ниетім менде жақсы автокөлік алу дейді. Осы ниетім ниет етумен орындала ма, әлде мен оған талпынып әрекет жасауым керек па дейді. Осыны сіз жауап беріп көрсеңіз. Әрине, енді өзі ниет қойғаннан кейін оған талпыну керек қой, әрекет жасау керек. Әрекет жасаса берекет Алладан дейді. Ол мысалға алам деп ниеттенген болса, әрекет жасаса ол алады. Жаңа имам айтып кетті ғой, бір нәрсеге ниеттенген кезде оған жақсы ниет қойса, соған еңбектенсе, оны алады. Иә. Пайғамбарымыз айтады ғой, сұрасаңдар Фердаусты сұраңдар дейді. Сонымен бірге не дейді? Намаз діннің тірегі, зекет исламның көпірі, қажылық діннің кемелдігі, осы нәрселерді көп құлшылықты қосып айтып кеткенде, кіру үшін құлшылық жасауың керек оғанда. Сол секілді енді дүниеу енді рахат, баяшатты өмірден ұзын қолмен ешнәрседен қысылмай өмір сүруден ислам тимайды ғой, керісінше соған талпындырады еңбек құмарлыққа. Көлік міну бір жақсы нәрсе, бірақ енді соған бір адал жолмен әрекет жасау керек. Жатпау керек. Сосын ешкім сіздің алдыңызға кеп бермейді ғой, көрдіңіз солай ма? Ниет қылып қойып жатсаң өзі кетіп келмеуі мүмкін. Ол дұрыс нәрсе болмайды. Жақсы. Енді түсіп жатқан сұрақтарды қазір оқып отырсам, көпшілігі намазға байланысты болып жатыр. Соның бір 5-6-ын қосып бір екі сұрақ қып сізге оқысам, қанша ниет етсем де намаз бастай алмай жүрмін деген сұрақтар өте көп түсіп жатыр. Және намаз бастағандардың арасында мынандай сұрақ түсіп жатыр. Намазға осы бастасам болды, ойым сансаққа шашырай береді дейді. Соны қалай жинап аламын дейді, осы екі сұрақ. Қалай бастаймын және ойымды қалай жинақтаймын дейді. Шында да намазға тұрғанда жаңағы кілтімізді қайда жоғалтқанымыз есімізге түсіп кетеді, дәл сол кезде. Енді көбінде намазды бір ниет ететін кісілер бір уағыз тыңдаған кезде, әсерлі уағыз тыңдаған кезде, болмаса бір көңілді дірілдетіп жіберетіндей бір уақиға бір нәрселерді көрген кезде намаз оқуды ниет етіп кетеді, тәубе етіп болмайды, жүрісімді дұрыстайын деп. Бірақ себептерінің бірі сол сәттегі әлгі кісінің сол ниетінің мен амалдың арасын ұзартып алса қалып қояды екен. Амал екеуінің арасын ұзартпау керек. Бірден сол кезде әрекет жасап жіберу керек. Ең маңызды нәрсе сол екен. Одан кейін бағанағы ой ықыластың бөліне беруі енді ол кезіндегі сахабаларда да болған, пайғамбарымыздан сұрап та келген, сол қандай нәрсемен ойымды жинақтасам болады деген нәрселер болған. Енді намазға тұратын кезде дәретті дұрыстау керек. Намазға тұратын кезде кішкене ойын күлкі, жеңіл сөзді
барынша азайтқан дұрыс. Намаздың алдында қойсын. Yeah, намаздың алдында, иә. Кезінде білеміз, сахаба Али, ол кісіге Алла разы болсын, намазға тұратын кезде түрі бұзылып кететін деді. Сол секілді пайғамбарымыз немересі айтады, атам намазға тұратын кезде түрі бозарып кететін дейді. Кімнің алдына кетіп бара жатырсың? Кіммен кездесуге бара жатырсың? Кіммен сөйлесуге бара жатырсың? Кімге мұңыңды, мұқтаждығыңды айтуға бара жатырсың? Кімге дәтіңді шағуға бара жатырсың? Осы нәрселерді көбінде ойлау керек. Кішкене ғана жұмыр жердің үсті деп жатамыз ғой. Мына әлеммен салыстырғанда жер деген соншалықты кішкене білінбейді. Соның ішінде біз тіпті елеусіз бір нәрсеміз. Сондай кезде бір ұлық Аллах Тағаланың алдына барып, жай маңдайымызды сәждеге қойып, құлшылықта тұрайық деп бара жатырмыз. Біздің сол кішкене ғана біздің ниетімізді ұлық Аллах Тағала сонша осындай біз үшін шексіз болып бара жатқан осы әлемнің ішінен Аллах Тағала біздің дұғамызды қабылдайды екен. Өте жақсы. Алла разы болсын, тағы бір хабарласқан телекөрермен бар екен. Тыңдап отырмыз, құлағымыз сізде. Қандай сұрағыңыз бар? Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. Алло. Сұрағыңызды қоя беріңіз, тыңдап отырмыз. Мынау не ғой, өз намазды бастағаныма уже 2-3 жыл болды да. Сонда мынау намазхан достарым айтып отыр, негізі толық сүрелерді мен жаттамасаң неде намазың не емес деп отыр да өзі. Сол менде күмән бар да жүрегімде. Жақсы, Алла жеңілдігін берсін, Алла сауаптан жасын. Иә. Ұстаздарға бару керек. Өзінің оқып жатқан сүрелерін өткізсін. Жасап жатқан әрекеттерін көрсетсін. Иә. Бірден үйреніп кетеді. Жоқ, бұл мәселен қазір 2-3 сүре ғана білуі мүмкін да, бірақ достар кеп айтуы мүмкін. Сен одан да бір 20 сүре жаттап алып сосын бірақ бастасаңшы деп. Жоқ, жоқ. Білгенімен оқи берсін. Тіпті болмағанда Фатиханы оқып білсе де, Фатихамен бастап кеткен абзал. Алла қабыл етсін. Иә. Жақсы, Абай Мырза, мәселен, қазақ тойға барғанда бір малды атадым деп ниет етіп жатады ғой мысалы. Осы бір дәстүр жайлы айтсақ, бірақ уақыттың өтуімен жаңағы мысалы бір өгіз атауы мүмкін, танатуы мүмкін, бірақ уақыттың өтуімен бір бұзау беруі мүмкін да кейін. Осы жерде бір ниеттің уақыт өтте бұзылуын адам қалай қадағалап отыру керек деп ойлайсыз? Жалпы негізі өмірде кездесіп жатады, жаңа біреулер келіп тойларда жаңа бір жабағы менің атымнан деп жаздырып кетіп жатады ғой. Енді біреулер оны бір жылдан кейін, екі жылдан кейін беріп жатады, біреулер тіпті ол ұмытылып та кетіп жатады. Енді оны ар жағын қайдан, ол қандай ниетпен берді мысалға? Мен негізінде ойлаймын, ол алып келіп тұрып жаңадағы бермесе, әлде болмаса бір соны сатып ақшалай қылып сол тойдың жаңағы көмегін болсын деп. Мен ойлаймын, енді ауызбен айтып кете салған оның да жауабы бар шығар деп ойлаймын. Ана үйге барып саған бір жабағы, саған бір тай, бірдеңе деп айтатындар бар ғой мысалға. Бір құнан аттым деп мәселен. Мен ойлаймын, ол оның да жауабы бар шығар деп ойлаймын. Аманат қой бұл. Аманат, енді ол уәде беріп бергеннен кейін оны орындау керек деп ойлаймын. Өте жақсы. Енді қазіргі уақытта өздеріңіз сияқты өнер адамдарының осы қайырымдылық іс-шараларының басқасынан жиі көріп қаламыз. Жалпы осындай іс-шараларға көбірек баруды ынталандыру үшін нені ескеруіміз керек деп ойлайсыз? Тек өнер адамдар емес, кез келген адамға жетімнің басын сипап тұру үшін, бір қайырымдылық шараларына жиі жиі өзінің жаңағы мойнын бұрып тұру үшін ол адам не нәрсені ескеріп жүру керек деп ойлайсыз? Негізінде өзіңнен жоғарыдағылар емес, жаңағы өздеріңізден төменгілерге қарап шүкіршілік етіңдер деген ғой. Шынында да кейде бір байлардың үйіне барған кезде үйге келіп 3-4 күн ұйықтай алмай жүреміз. Жаңағыдай жетімдер үйіне барып жаңағыдай жағдайы жоқ отбасыларды көрген кезде шүкіршілік етеміз. Сол себептен мен ойлаймын, өзімізден төменгілерге қарап жаңағыдай жетімдер үйіне барып басқа да жағдайы жоқ, мысалға қазір ауруханаға барсаң біреу авариямен келіп түсіп жатыр, біреу басқамен келіп түсіп жатыр, мысалға шүкіршілік қылып жүрді. Біз енді көп жағдайда бір шүкіршілік ете алмай қаламыз. Сондай кісілерді көріп жоқ, дымы жоқ, мысалға әйел бала шағасы жоқ, біреудің басқа дымы жоқтар бар, соларға қарап неғылса адам шүкіршілігі жақсы болады деп ойлаймын. Артады ғой. Артады. Ғұламалар айтқан екен ғой, мәселен сен бір жаңа өзіңіз айтып жатқандай бір зәулім үйге кірсең дейді, одан кейін міндетті түрде бір кедейдің үйіне бір кіріп
çıktı da sonda жүрөккө бир ем болот экен да. Шында да ана жер энди неден байлык деген сыякта адамды нәпси азгыруу мүмкүн го. Сол кезде бир жопону үйгө кирип чыксаң деген сыякта бир жакшы тилектер менен айтты. Өтө жакшы айтып отурусуздар. Жалпы ниет дегенimiz сонда Алла разылыгы үчүн болу керек жана кез келген исти бастарда анын миндеттүү түрдө максаты болу керек дегенбиз. Өтө жакшы, Алла разы болсун. Энди мындай бир кызык суроо койгум келип отур. Маселен, биз намаз гыйбадат, ораза гыйбадат, кажылык гыйбадат. Енді ұйқы мен тамақты да ас ішуді де ғибадатқа айналдырып жіберуге бола ма? Дұрыс ниет етілсе. Иә. Осыған жауап берсеңіз. Біздегі шариғатымыздағы бір керемет Алла Тағаланың рахым мейірімін түсіндіретін нәрселер ғой. Мына пайғамбарымыз айтады, бір кісі үздіксіз ораза ұстап жүрсе, бір аяқ астына сондай бір ауырып қалды, болмаса сапарға шығып кетті, сол күні оразасын ұстай алмай қалды. Бірақ ниеті сол күні тағы ораза ұстау болған. Ал кісінің ниетіне қарай ораза деп жазылады екен. Бір Аллаһтың мейірімі. Біз енді пенде қанша құлшылық жасаса да Аллаһтың берген нығметіне шүкірлік етіп үлгермейді екен ғой. Мына әлем жаралғалы тұрған періштелердің өзі біреуі рукуқта, біреуі сәждеде, біреуі қиямда тұрып құлшылық жасайды. Солай қиямет басталып кеткен кезде Раббым сенің ұлылығыңа жараса құлшылық жасап әлі үлгермедік деп өкінеді екен. Адамда да сондай бір сипат бар ғой, періштелік сипат. Іші жан дүниесін таза ұстайтын болса, ода сондай дәрежеге көтеріледі екен. Ол кісі уақытының барлығын ғибадат құлшылықпен өткізіп жатыр. Аралығында Құран оқытып жатыр, бір Құран оқып жатыр, жақсылығын жасап жатыр, еңбегін істеп жатыр, тіршілік отбасының қамтамасыз етіп жатыр. Соның барлығында өзінің кішкене тыныстап, сол басқа жұмыстарға бір антамен жақсы бар кірісу үшін аралықта демалып ұйықтайтын болса, оның өзі де сондай құлшылыққа кіріп кетеді екен. Сол жұмыстарды атқару үшін жеген тамағы, ішкен тамағы. Қана сәресі де береке бар деп айтқан, жеп ішіп жатырсыз, береке деген нәрсе не ол деген бір ауыз сөзбен жеткізетін нәрсе емес, соның ішінде бүкіл тазалық, жақсылықтың бүкіл бәрі бар деген сөз. Не үшін ішіп жатырсыз? Ораза ұстау үшін, Аллаһ Тағаланы ұлықтау үшін ораза сәресі ішіп жатырсыз. Себебі сіз ас ішкеннен кейін, жаңағы ұйқыдан тұрғаннан кейін бір жақсы амалдарды ниет етіп қойдыңыз ғой. Содан бұрынғы амалдардың бәрі сонда құлшылыққа кіріп кетеді екен. Қандай керемет. Ассалаумағалейкум, мен Өзбекстаннанмын. Мен Алла қаласа намаз оқуды ниет қылдым. Қағазға жазып алып үйренгенше оқса бола ма? Жауап бергендеріңіз үшін рахмет. Айнұр есімді қарындасымыз екен. Енді ол кісінің өзінің әркім қабілеті әртүрлі ғой. Бір көріп жаттап алатын кісі бар, екі көріп жаттайтын кісі бар, 30 рет қайталап жаттайтын кісі бар. Сол мүмкіндігіне қарай. Ол кісі өзінің қабілетін біледі. Сол мүмкіндіктен енді қарап оқуға бар шығар, бірақ сол мүмкіндіктен шығып кетіп тағы да жалқаулықпен ары ұзартып кететін болса, оны бір неме дей алмаймыз. Енді Алла Тағала қабыл етсін. Жатта тезірек жаттағаны жақсы. Өте жақсы. Ниет әрбір істің басында дедік қой. Мәселен, жаңа оразаны ұстардың алдында, енді осы ораза Алла разылығы үшін деп емес, осы оразаны ұстасам асқазандағы жара жазылып кетеді екен деп ұстаса мәселен, да? Немесе намаз оқығанда енді үлкен кісілерге қан айналымы жақсы болады екен ғой намаз оқығанда. Сол себептен оқиын деп қана ниет етсе, одан сауап жоқ, солай ғой? Иә. Бірақ соған Алла разылығы үшін деген қосылса, одан сауап бар. Солай ма? Дұрыс айтасыз. Тағы бір хабарласқан телекөрермен бар, тыңдап отырмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Мен ана мына екінші намаздан көп кешігіп жатырмын. Яғни намазшамға жақын беретін ерсі кескіне кетіп бара ма деп сол жақын оқиын намазшамға. Екі ит кеткенде күнен кеп басымға тіпті біразғағанда оқып жүрмін. Сол болмайды ма, бола ма, сүйсем дегенім ғой. Онымен жаман түстеп көп көрем мына үкі шайтан жаман түстеп көп көрем мына сол не кісі деген шынында мына құранның бетін бір құран бар өзім қаттанмаймын ашылмайды сол не істесем болады. Алла разы болсын. Алла тағала күш қуат берсін сізге. Өте жақсы сұрақ. Иә, Алла жеңілдігін берсін. Енді әр намаз өзінің уақытында жүктелді дейді ғой. Уақытында оқытылған намаз жақсы. Пайғамбарымыздан ең жақсы құлшылық жайында сұраған кезде уақытында оқытылған намаз деген. Намаз ең жақсы, мүмкіндігінше уақыты болса кешіктірмеген жақсы. Өз уақытында оқу керек. Енді бұл сөйлеу белгілі бір себептермен мәселен кешіктірсе, екінші намазын сол ақшам намазына тақап оқуға бола ма деген сұрақты қосып кетті. Енді амалсыз жағдайда болады. Амалсыз жағдайда болады. Бірақ себептен себепсіз бір намазбен бір намазды жақындатып жіберу. Кезіндегі бұрынғы өткен салихалы кісілер оны қатты ұнатпаған амалдардың бірі.
Namazın arası kosu jüberi, olmasa jahkındatı jüberi de jahsı körmek. Uaqtında oğukhan dursu dursu dursu. Ya, öte jahsı, Allah razı olsun. Yanda tündü naşar tüstör körüm deydi, neste körüm? Бул кыз өзүнүн намаз кылчулугу дурус, ой пикири дурус кыз болатын болсо, энди түсүнүн ар түрлүү болот го. Түс түлкүнүн богу деп жатады. Кегиздерде энди бир ден соолугуна байланыштуу адам неше түрлүү түс көрүү мүмкүн. Өзүнүн көңүлүндөгү вайым кайгысына да байланыштуу неше түрлүү түс көрүү мүмкүн. Ондой кезде энди жаман түс болатын болсо, пайгамбарыбыз айтады, "Аны жасырып эч кимге айтпай койуңдар" дейди. Жакшы түс болатын болсо, ал бир салихалык кишилердин көргөн түсү бир Аллахтан келген бир аян ретинде белгилер ретинде деп болуу мүмкүн. Энди жаман түс көргөн кезде көбүндө көңүлүндөгү сондай кирбеңдикти кетирүү үчүн кичине садака берип, Куран окуп, солай Аллах тагаладан энди сыйынуу керек, Аллага сыйынуу керек. Бирок жагы түсүндө бир начар түс көрүп, бир апатка түсүп жаткан мисалы бир түс көрүп, эртесине содон коркуп, мисалы өркөп жүрүүдүн кажети жок дейсиз го, э? Жалпы түстүн зыян маселесинде го. Түс ар түрлүү болот, түс ар түрлүү. Илахий түс болот, шайтаний түс болот. Болмосо баганы адам ден соолугуна байланыштуу нече түрлүү түс көрүп кетүү мүмкүн. Жакшы, жакшы. Сондой эле Кызыл Ордодон мындай бир сурак болуп жатыр. Абай мырза, өзүңүзгө коюп көрсөк, маселен, бир адам туусунун тоюна акча барып берсе дейт да, жана келесиде сол киши әлгі кісінің тойына енді ақша апарып беру керек болып қалады ғой дейді да, сондай кезде ақшасы болмай қалса оны бермей ұят па дейді. Қызық сұрақ. Қызық сұрақ. Бірақ сізге алып келгенде 10 мың теңге, сіз апарайын десеңіз ақшаңыз болмай тұр, аз болып тұр да. Жаңа біреу бір тойға барып ақшасы болмаған ғой, конверттің ішіне жазып берген дейді ол. Тойларыңыз құтты болсын, енді осындай осындай мен де жақында той беремін, сізде ештеңе әкелмей ақ қойыңыз. Енді ол өзі ақша берген болса, келгенде оны алып келетін ақшасы болмаса, ода тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Иә, мына пайғамбарымыз да айтады ғой хадисіндегі. Иә. Біреу сізге бір сый жасайтын болса, тура сол дәрежеде етіп сыйына сый ретінде қайтарыңдар дейді. Егер оған шамаңыз жетпейтін болса, ол кісіге жақсы дұға жасаңыз дейді. Оның күнәсін кешірсін, Алла туралыққа берсін, жақсылық берсін деп дұға жасап қойса да болады. Иә, мысалы егер мен біреудің тойына 10 мың теңге апарып берсем, ол маған ештеңе әкелмесе де мен ренжімеуім керек қой, дұрыс па? Ол мүмкін жағдайы жоқ шығар. Қазір енді өзі карантиннің кезі, енді көп адамның жағдайы мәз емес деген сияқты. Сәлеметсіз бе, менің сұрағым бар еді. Мен екі баланың анасымын, емізулі балам бар. Таң намазын оқуға ниет етіп жүрмін. Енді таңертең намазға тұрғанда балам жылап оянып қалады. Намазды да бөліп қалам ба деп оқымай жүрмін дейді. Алматы облысы Бәйтерек ауылы. Бұл жерде де енді кішкене әзірге тек таң намазға ниет еткен ғой. Оқиын десе баласы жылап кетеді дәл сол уақытта. Алла ниетіне жеңілдік берсін. Енді онсыз да бала жинайды ғой. Жыламайтын бала болмайды. Арада енді әлгі баланың жылауды кішкене әлгі өкпесін ашып, оның да пайдасы бар екен ғой, баланың жылауының да арада. Енді намазды оқиын деп ниет еткен екен, енді сол баланың тілеуін тілеп намазын кешіктірмей оқи берсін. Жақсы. Енді келесі қойғым келіп отырған сұрақ қазіргі көпшілігімізге қатысты. Қарыз алып, көпшілігімізге қарыз беруіміз мүмкін. Енді қарыз алмаған адам кемде-кем шығар. Бірақ сол қарызды алған кезде негізі қайтарам деп алу керек қой. Бірақ қайтармаймын деп те ниетпен алатын жағдайлар кездесетін сияқты. Өйткені көп кісі қарызын да ала алмай жүрмін деп талай туысқандардың арасы бұзылып жатыр, талай достар бір-бірімен араласпай кетіп жатыр. Осы қарыз алардағы ниет қалай болу керек? Мына пайғамбарымыз айтады, бір кісі қарыз алған кезде қарызды қайтарам деп ниет етіп алатын болса, сол қарызды қайтаруға Алла оның жәрдемшісі болады деген екен. Ал бір кісі қарыз алған кезде оны қайтармаймын, алдап кетемін деген мақсатта солай алатын болса, ол кісі тура солай күнәға кіріп қайтара алмай қалады екен. Енді күнә қарыз деген нәрсе, енді біз әрбір мұсылманның жаназасында тұрған кезде дүниеден озған қарызы бар ма деп сұраймыз ғой. Пайғамбарымыз да сұраған, қарызы бар кісінің жаназасын пайғамбарымыз шығармаған. Бұл жерде бір адамгершілік жатыр негізі. Біреуді алдаумен бір күн болмаса бір ай шығар, сонымен ол кісінің өмірі ұзарып, болмаса қолы ұзарып кетпейді ғой. Негізі қарыз алған кезде құдай қаласа бұдан былай қарызданбайтын Алла тағала осы қарызды қайтарайын, бұдан кейін Алла тағала бұндай қарыз алуға Алла тағала күнімді салмасын, Алла тағала қолымды ұзартсын, береке берсін деп алу керек негізі. Жақсы ниетпен алған жақсы ғой ол кісінің де. Алла тағала да ол кісінің ниет дұғасын қабыл етіп, мүмкін берекет беріп, ары қарай күні жақсы болып кетер. Енді қарыз алған адам мәселен
хабарласып, бір жағдайын түсіндіріп, енді осындай болып жатырмын, өткенде көлігім соғып алдым. Білесің ғой, жағдайым қиын болып тұр, сәл күте тұр деп айтсам белгілі ғой. Кейде мәселен, мынау ұялы телефонды өшіріп қоятын да жағдайлар кездеседі да. Осыған қатысты не дейсіз? Неге біз сол қарыздың жауапкершілігін қатты түсінбей жатырмыз? Абай мырза, қалай ойлайсыз? Енді бәрімізге қатысты сұрақ қой енді, былайша айтқанда. Адам баласы болғаннан кейін ол қарыз аламыз, қарыз береміз, бірақ шынында да жасы айтқан сияқты уақытында беруге мүмкіндік болмайды деп. Ондай жағдай болғанның өзінде де телефон соғып айтқан дұрыс. Міне, бәлеңгесін енді болмай жатыр, маған соғып берсеңіз уақытын. Бір айға әлде екі айға деп. Негізінде айтқан дұрыс. Айтпай жаңағыдай қашып жүріп, тіпті кейде қарызды беріп қойып, өзінің сол кісінің көріп қалған кезде ұялатын кездер болады да. О, менен ұялып жүрген шығар деп. Негізі айтады ғой, қарыздың несі жаман деп, жаңағы имам айтып кетті ғой. Неге барған кезде, жаназаға барған кезде ең бірінші сұралатын қарыз бар ма дейді ғой. Қарызы болған болса айтыңдар, мына тумаластар өтеп береді деп. Сол себептен қарыздың ол несі жаман дейді ғой негізі. Күліп кеп жылап қайтады деген содан болған шығар, иә? Өйткені нәпсіге өте ауыр тиетін нәрсе ғой. Енді ертеде бір дана қария немерелеріне бүгін сендерге бір дүние ақиқатының бір қырын ашып көрсетейін деген екен. Сонда әрбір адамның ішінде екі қасқырдың арпалысы болады деген екен да. Сонда қасқырлардың бірі іштарлық, өзімшілдік, тәкаппарлық сияқты мысал болса, екіншісі мейірім, кеңпейілділік, кешірім деген екен. Сонда қай қасқыр жеңіске жетеді дегенде, қайсысын көбірек тамақтандырды, сол жеңіске жетеді депті да. Былайша айтқанда бізде тақырыбымызға келіп тұр, дұрыс ниетті көбірек тәрбиелесек, мәселен жаңағы бір көршіміз бізге көмектесіп жіберші десе, соған бармастан бұрын барайын деп жатқан кезде мен қазір көмектессем, ертең маған керек кезде бұл да келеді. Сол үшін барайын десеңіз, онда ол ниетіңіз дұрыс емес. Сонда бір қадам артқа басып, қой мен тек Алла разылығы үшін барайын, кейін шақырғанда келе ма, келмей ма, бір күрек сұрағанда берем ба, бермей ма, ол маңызды емес. Тек Алла разылығы үшін десе, онда сауап бар, дұрыс қой. Әрқайсымыз үйде бала тәрбиелеп отырмыз. Бала тәрбиесіндегі ниеттің алар орны қандай? Балалардың жақсы ниетті болу үшін не істеуіміз керек? Ниет бағана айтып жатырмыз ғой. Алла разылығы үшін бір амалымызды жасаған кезде ортаға еш нәрсені қоспай, тек Аллахтың разылығы үшін бір Алламен болған арада байланыстың тазалығы. Негізі баланың бір табиғаты таза болады ғой. Кегіздерде біз сондай тазалықты, ниетті баладан үйренуге де болады. Бір кісі айтқан екен, ықыласты шопаннан үйреніңдер деп. Ол кісі ен далада ешкім көрмейді, дәретін алып жатыр, намазын оқып тұрып барып, бір бауырымыз айтады, оның кейін шопан сұрамайды ғой дейді да қойдан. Намазым қалай болды деп сұрамайды ғой. Мақтаныш, ырия, көз көрсін, құлақ естісін деген нәрсе болмайды. Балада да көбінде сондай ғой, анам бір мақтаныш деген нәрсе жасандылық жоқ. Жасандылық жоқ, бір таптаза табиғи. Біз жасандылыққа бір нәрсені бүгіп қалып, бір екінші бетін көрсет, былай біз өзіміз балаларымыз өзіміз тәрбиелеп қояды екенбіз да. Негізі біз бала тәрбиесінде сол баланың таза табиғатын сақтап қалуға көмектесуіміз керек. Өтірік айтпа, шыныңды айт, біреудің нәрсесін алма. Одан кейін баланың өзінде де сен өмірге босқа келген жоқсың. Бұл өмір деген нәрсе адамгершіліктен тұрады, тазалықтан тұрады, туысқандық қарым қатынастан тұрады, ата анаға деген шынайылықтан тұрады, бауырға деген қамқорлықтан тұрады. Бұның барлығын бір Аллахтың ризалығы үшін істеуіңіз керек, соны көрсетуің керек деген секілді. Бір баланы шынайылыққа тәрбиелейтін болса, ол ниетін өзі түзеп кетеді. Біз баланы мен болған қарым қатынаста өтірікті араластырмауымыз керек. Жақсы. Абай мырза, мәселен, карантин дедік, жұма намаз оқылып жатқан жоқ, мешіттің өздерімен енді қауышып жатырмыз. Былайша айтқанда, бұрын бізге қалыпты көрген нәрселердің барлығы бақ деген енді түсініп жатырмыз ғой, былайша айтқанда. Енді алдымызда Алла қаласа, енді Рамазан айы келе жатыр. Енді әрине оған әлі 5-6 ай уақыт бар, бірақ дегенмен келе жатыр. Сол былтырғы Рамазанда жасай алмаған біраз істерді биыл жасауға ниеттеніп отырсыз ба? Жалпы сіз жақсы нәрсе ниет етсеңіз, оны бір жазып жүресіз бе? Немесе жаңағы ойыңызда сақтап жүресіз бе? Осы жайлы айтсаңыз. Енді әр жылдың өзінің бір жаңағы ерекшелігі болады, есте қалатындай. Әрбір жылдың оразасының
Енді Алла өмір берсе, алдағы оразанды күтіп жүрміз. Өзіңіз айтқан сияқты жаңа карантиннен кейін мешіттеріміз жабылып қалды, жұма намаз жаңа оқылмай жамағатпен. Мешітке барғанда да оқылатын намаздар, бірақ енді имам мен ұйыған мен араларыңыз ашық-ашық болады. Бұрынғыдай болмай тұр да, қалай болғанда да. Әрбір ұстаған оразаның, әрбір жылдың өзінің бір ерекшеліктері болады. Оны жазып жүрмесек те, ол миға жазылып қалады да. Өзіңіз ойлап қарасаңыз, былтырғы ораза қалай, алтынғы жылы ораза, барлық адамның бір жақсы жерлері, бір әрбір оразадан бір жақсы жерлері есте қалып қояды. Сол себептен Алла Тағала енді соны бізге нәсіп етсін, мешіттердің ашылуын, сол жамағатпен намаз оқуымыз. Жақсы, енді эфиріміздің аяқталуына санаулы минуттар қалды. Сол себептен мына ниетті әрдайым қалай дұрыстап жүру керек, сол жайлы қысқаша пікірлеріңізді бөлсеңіз, Абай мырза өзіңіз қысқаша ғана, сосын имам қорытындыласа, иә. Өйткені ниет деген нәрсе үнемі өзгеріп тұратын, сенің лағнет шайтан азғырып тұрғаннан кейін үнемі ниетпен жұмыс істеп тұру керек. Тіпті осы дін ғылымын меңгерген адамдардың өзіне. Қысқаша. Енді жаңа айтып отырсыз ғой, нәпсі деген бар да, нәпсі ол қаламайды намаз оқығанда. Жаңа енді көп сұрақтар болып жатыр да, намазға ниет бар да, бірақ оф бастай алмай жүрмін, бір бастауым керек деген, ол бастаттырмайды нәпсі. Сол себептен дәретті алып, жақсылап ниеттеніп, қаншама мысалға намаз оқып жүрген адамдар болсын, имамдар болсын, олар күнделікті бес уақыт намазға өздерінің зікірлерін қоспаса, тек қана дәретпен жүрмесе, ол кез келген адам күнделікті мысалға кез келген кезде ол азғырылып қалуы мүмкін. Сол себептен нәпсімен бұл өмірде енді ақырғы деңгейден күресеміз ғой, былай айтқан кезде. Ол біреулер ойлауы мүмкін, тек қана бес уақыт намаз оқып кетсем, мен иманым күшейіп кетеді деп. Иманды күшейту үшін үйден дәрет шықпау керек. Ерлі зайыптыларға ғұсыл міндетті түрде. Бес уақыт намаз оқып, қосымша аятты көрсетеді. Басқа да мысалға жаңа апамыз айтып кетті ғой, жаман түстер көремін деп. Өзіне дем салып ұйықтардың алдында ықылас сүрелерін сөйтіп жататын болса, сөйтіп жүретін болса ғана ниетіне жетеді деп ойлаймын. Алла разы болсын. Мына бір пайғамбарымыздың бір хадисі келеді. Бір кісінің екі қызметкері болса деп айтады. Біреуі ана қожасы көріп тұрған кезде бір адал болып, қожасы жоқ кезде қиянат жасаса, екіншісі қожасы көрсе де көрмесе де сол адалдықтан танбаса, сол кісі үшін сен ана қожа үшін екі қызметкердің орны бірдей ме деп айтады. Сол кезде сахабалар қалай тең болсын, біреу қиянатшы болса, біреуісі адал болса, екеуінің орны екі түрлі ғой дейді. Сол кезде сендер де Раббыларың құзырында дәл солайсыңдар деп айтқан екен. Біз намаз құлшылықтарымызда ықыласты, ниетті қайталаудан шаршамауымыз керек. Өйткені ықылас ниеттің орны жүрек дейді ғой, жүректі қалып деп айтады. Қалып деген қайта-қайта аударылып тұратын нәрсе дейді. Кезінде бүкіл сахабалардың өзі ниеттен шаршап кеттім деп айтқан ғой. Мына Тәбарак сүресінде келеді. Ниетті түзеуден шаршаған дейді. Ниетті түзеуден шаршап кеттім дейді. Қайта-қайта ниет етемін, қайта-қайта неше түрлі ой арасына кіріп кетеді, араласып кетеді. Әй, мен барсам ода келетін шығар деген нәрсе күнделікті болып тұрады ғой, сондай нәрселердің бәрі. Мен берсем ол да беретін шығар. Сондай нәрсе. Сондай нәрсені түзеу керек. Бұның барлығы енді адам арасындағы қарым-қатынаста керек. Бірақ адам мен Алла арасындағы қарым-қатынас енді жақсыдан дамамыз. Алла разы болсын. Құрметті телекөрермендер, осымен хабарымыз аяқталды. Бүгін бізде қонақта болған Алматы қаласы Ер Жәнібек мешітінің бас имамы Ырысәлі Әбілләхан және әнші Абай Бегей. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям бүкіл амалдар ниетке байланысты деген. Сол себептен үйден шығарда қандай да бір амалды бастардың алдында дұрыс ниетті қоя білсек, садақаға беретін ақшамыз аз болса да, біз көл көсір сауапқа ие болады екенбіз. Әрдайым ниетіміз түзу болсын, еліміз қуатты, өміріміз шуақты болсын.